Күні кеше Атырауда құрылтай өтті дүркіреп, баяғыда қараспаны күркіреп, жау бұлтынан қауіпқа тер сіркіреп, ер етігімен су кешіп, атауыздығымен су ішкен қиын қыстау замандарда маңызды шешім қабылдау, әм стратегиялық қадамдарды айқындау мақсатында шақырылатын жиын еді. Енді жаңа Қазақстанда ел бірлігін күшейту, мемлекет пен қоғам мүддесін жоғарыға көтеру, мәдени мұраны дәріптеп, тарихи сана сезімді нығайту, ана тіліміздің мәртебесін асқақтату мақсатында қайта жанданды. Алғашқысына 2022 жылы жаңадан құрылған облыс төрі ұлт ұясы Ұлытау жері таңдалған. Екіншісі ер түріктің бесігі, екі дүние есігі Түркістанда былтыр өтті. Енді міне үшінші ұлы даланың ұлық жиыны атақты хандар ордасын тіккен сарайшық жақта жасалды. Алталаштың басы Атырауда қосылды. Бұл ұлыстың ұлы күні қарсаңындағы ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев тағы да сөз басын. Құрылтай ешқашан той-тойлап әңгіме дүкен құратын жиын болған емес, келешекте де олай болмайды деп кесіп айтты. Өнбейтін тақырып бос сөз сапырып отыратын уақыт емес. Әйтпесе қаламгерлеріміз Шыңғысханның тегі кімнің айналасында әлі айтысып жүр деді. Ашығын айтуымыз керек. Біз тарихқа келгенде көбінесе эмоцияға беріліп кетеміз. Өткен заманды орынсыз қазбалау жақсылық әкелмейді. Оның пайдасынан көрі зияны көп. Өспейтін елдің баласы өнбейтін дауды қуады деп бекер айтпаған. Бізге бітпейтін дау дама емес. Мызғымас ынтымақ пен бірлік керек. Қазақтың қай өлкесі де киелі, қойнауы тарихқа тола. Бірақ неге Атырау таңдалды? Себебі іргесінде сарайшық жатыр емес пе? Ал бұл қала Алтын Орданың астанасы еді. Тарих демекші міне тақырып, дәл осы Алтын Орданы зерттейтін бізде бірде-бір маман жоқ екен. Өздеріңіз білесіздер, біздің Алтын Орданың мамандары жоқ тарихшылар. Ол жоқ деген жоқ-жоқ деп қалмау керек, ары қарай маманда даярлану керек осы оқиға, осындай ізденістер, осындай құрылтайдың тарихи орындарда өткізуі өңірді де көтереді, біздің де тарих туралы ойымызды жаңа бір деңгейге жеткізеді деген. Сонда яқы мемлекет башысы мектебі жоқ елде мешт салы беретін кәсіпкерлерді де сыңғалды. Әрине, аймақтарда өз қаржысына мешт салған кәсіпкерлердің ниеті түзу, оның түсінуге болады. Алайда жаңа мектеп, жатақхана, аурухана, кітапхана, мұражай немесе спорт сарайын тұрғызу әлде қайда маңыздырақ. Мұның сауабы мол. Кейінгі ұрпақта осындай игі істерге алғыс айтары анық. Президент жаңа Қазақстанды қалыптастыру жолында көптеген бастаманың іске асып жатқанын атап өтті. Ақпанда үкіметтің ауысып, жаңа міндеттердің жүктелуі соның дәлелі. Және де ел экономикасын дамытуға баса мән беріліп отыр. Осы ретте Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуметтік, ауыл шаруашылығы, идеологиялық және басқа да салалардағы бағдарымызды айқындап, нақты шараларды қолға алуымыз керек. Ол үшін халықтың береке-бірлігін нығайта отырып, елдің тұтастығын сақтау маңызды деді. Президент. Ең алдымен халықтың береке бірлігін сақтау елдігіміз үшін аса маңызды. Бұл туралы үнемі айтып жүргенімді білесіздер. Ынтымағы жарасқан, ортақ мақсатқа ұйысқан ұлт ешқашан ұтылмайды, ештеңеден құр қалмайды. Бұл істе зиялы қауым айрықша рөл атқарады. Ал депутат Жанарбек Әшімжан былтырғы құрылтайда жүктелген міндеттердің 70% орындалды деді. Ендігі міндет жемқорлықты жою. Бұл тікелей тек қана үкіметтің заң шығарушы органы ғана емес, өңірлерде әсіресе жергілікті атқарушы биліктің жауапкершілігі өте жоғары. Біздің қоғамда болып жатқан үлкен бір кеселдердің бірі бұл жемқорлық мәселесі де осы бүгінгі қоғамның күн тәртібіндегі жаңадан келген үкімет басшысының алдына қойылған міндеттер мен уәкілетті құзыретті органның алдындағы үлкен жауапкершілікті сындардың белестердің бірі деп айтуға болады. Қазақфильмге идеологиялық фильмдер түсіруге мүмкіндік беру қажет. Осылайша сапаны арттырып, саланы дамыта аламыз. Ұлттық құрылтай мүшесі Азамат Сатыбалды кино индустриялар арасында бәсекелестік болуы керек деп санайды. Ол үшін кейбір заң нормаларына өзгеріс қажет. 2023 жылы қазақ киносы прокаттан 15 миллиард тапқан. Мен кеше ғана статистиканы білдім. Осы 2024-тің 2 айының ішінде, 2 айдың ішінде қазақ киносы 7 миллиард тауып отыр. Қандай жетістік, жақсы емес пе ол? Мысалы, біз бұрында киномызды театрға ұсынардың алдында қорқатынбыз. Ана әлемдік деңгейде кинолармен қатар шығып қалмаса екен деп. Қазір қорықпайтын болдық. Жиын барысында қазақ тілінің тағдыры тілге тиек етілді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік тіл бизнестің, ғылым мен техниканың тіліне айнала бастағанын атап өтті. Алдағы уақытта осы үрдісті сөз жүзінде емес, іс жүзінде әрі қарай дамытуымыз керек. Санат Нұрбай, Айна.